Түркістан қаласында мемлекеттік мұқтаждыққа баспаналар алынған тұрғындар билік құжат жүзінде үйімізді алып, ақшасын бермей қойды деп ашынып отыр. Бұзылады деген барлық үй бағалау бітісімен мемлекет меншігіне өткен екен. Алайда ортақ келісімнен кейін биылғы сәуірде өтемақ береміз деген әкімдік уәдесін орындамады дейді шағым иелері. Жарық мекемелер санаулы үйге бола трансформатор ұстамаймыз деп жарықты сөндіреміз депті. Ал мүгедек жандары бар отбасылар жарықта жаратса, не үйсіз, не ақшасыз далада қалатын болдық деп налып отыр. А бермейтін болса менің құжатымды, оригинал құжаттарымды қайтарып берсін. Мен отыра берейін отырған жерімде. Биылғы сәуірдің басында Түркістанның кіреберіс батысындағы үйлердегі тұрғындарға билік баспана мемлекетке өтеді, бағалауға сай ақысы төленеді деп келісімге отырған. Алайда бастапқыда қаржысын алғандар көшіп кетіп, кейінгі үйлердегілерге ақша мүлде төленбепті. Үйлерін тастамай отырғандар меншік құқығынан айырылып, ақшаға да қол жеткізе алмай қалдық деп отыр. А мен өзім екінші топ мүгедекпін. Қай уақытта емделемін мен? Балдардың сабағы келатыр. Айдалада ес свет жоқ. Трансформатор частный алып кетемін, мен екі үйге бола трансформатор қоймаймыз дейді. Қазір мұнда екі үйде ғана адам бар, қалғаны бұзып құрылысын жинап алып кеткен. Үйлерден бөлек кейбір тұрғындар үй салып алған 10 жүздік жерін мемлекетке табыстап, ақшасын ала алмай отыр. Сұрап атқанда ақша жоқ, ақша келеді, сонда береміз дейді. Болды. Бірақ сөз. Тұрғындардың ең ашынатыны Түркістанда баға шарықтап кеткен. Ал жер мен үйді бағалау наурызда өткен. Күн өткен сайын құрылыс заттары қымбаттап, әкімдік берген бағаға еш нәрсе ала алмаймыз деп уайымдайды. Жердің бәрін уже күннен күнге ақша қосып отыр. Ал біз қалай қақтан жер аламыз? Қазір оның үкіметтің берген 4 миллион 150 мың теңгесіне біз жер аламаймыз қазір. Әкімдік алғашқы төлемдер қажеттілігі бірінші кезектегі нысандарға берілгенін айтады. Билік келісім шарттың түзілгеніне бар жоғы 2 ай 2 жарым ай ғана уақыт болды деп отыр. Сондықтан қысқа мерзімде баға шарықтап кетті деп даурығудың қажет жоқ дейді. Оған 6 ай болған жоқ, көп болса 2 ай болды. Оны Астанаға қазір біз өткізіп қойғанбыз, құжаттардың барлығын бізге тиісті қаржы береді. Мен сосын төлеуді бастаймын. Енді оны мен нақты айта алмаймын, өйткені оны қаржы министрлігі арқылы экономика, ұлттық экономика министрлігіне өткізеді, ары қарай үкіметтің қаулысы шығады оған. Қалай болған күнде де тұрғындарға алғашқы бағалау бойынша төлем жасалмақ екен. Наурыздың соңы мен сәуірдің басындағы баға қолға төленбек. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.